Мүлтүксіз қызмет көрсеткен нөмірі 9-шы учаскелік пункт ұжымына министрліктен автокөлік табысталды. Қаламыздың тыныштығын күзететін тәртіп сақшылары үшін бұл үлкен қолдау. Көлік ел игілігі үшін қызмет атқаратын болады. Облыстық полиция департаментінің бастығы Атығай Арыстанов дайындық жұмыстарын бақылап, өз қолымен сертификат табыс етті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сап түзеп қасқатар жүрген полиция қызметкерлері қысқа дайындығын пысықтады. Әзірлікті облыстық полиция департаментінің бастығы Атығай Арыстановтың өзі барып көрді. Әрқайсысының киім үлгісін тексеріп, қызметтік куәліктің жарамдығын қарады. Қаладағы қауіпсіздікке жауапты қызметкерлер болса, сақадай сай. Бәрі арнайы дайындықпен келген. Полиция қызметкерлері осы елдің, халықтың тиіштігін сақтайды, өз қызметтерін атқарады. Қала бойынша, облыс бойынша. Сонда тексеру және де сонда нұсқау тапсырмаларды орындау үшін біз осындай жалпы жеке құраммен күнделікті жұмыс жасаймыз. Дастан Сұлтанғалиев 2016 жылдан бері учаскелік инспектор. Жауапкершілігі мол мамандықты таңдаған ол ең үздік учаскелік пункт атану үшін әріптестерімен бірге аянбай еңбек еткенін айтты. Індет кезінде жұмыстары екі еселенді. Блокпосттарда тапжылмай тұрды. Қаладағы шектеу шараларын да бақылады. Ұжымның еңбегі еш кетпеді. Министрлікпен су жаңа автокөлік кілті тапсырылды. Ең бірінші біздің өзіміздің ай әкімшілік аумағымызда халықпен тығыз қарым-қатынас жұмыс жасау әрбір шағым арыздарын уақытында шешіп халықпен бірге қол ұшымызды беруіміз, көмегімізді беруіміз керек деп есептеймін. Сол себептен осындай 9 айдың қорытындысымен, яғни біздің Ақтөбе облысы бойынша осындай автокөлік бұйырып отыр. Ішкі істер министрлігі сертификатын беріп, Ақтөбе қаласы асқа шақырып, қолдау көрсетіп, ақша бөліп осындай көлік біздерге бұйырып отыр. Сол кісілерге енді үлкен алғысымды білдіремін. Яғни жеке құраммен қалған осындай жас жаңадан келіп отырған учаскелік инспектор қызметкерлеріне осындай адал қызмет етіп, жұмыс істеп, өз-өзін көрсетіп, осындай жетістіктерге жетеді деп ойлаймын. Жергілікті полиция қызметі басқармасының базасында азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін қызметкерлерге нұсқама өткізді. Полиция департаментінің басшылығы жол қауіпсіздігін бақылайтын құралдардың сапасына да көңіл бөлді. Қызметке кірісетін жеке құрамға бағдар берілді. Гүлия Айтуғанова, Гүлсезім Әбдіжәлел, Мейіржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.